Ойыннан от шықты. Оралда автокөлікке капотты тіркеп сырғанамақ болған 17 жастағы қыз оқыстан қаза тапты. Қайғылы оқиға қалыргесіндегі Ветелке ауылында болған. Полицияның хабарлағандай бойжеткен достарымен бірге сырғанақ тепкен. Мәшінеге тіркелген көліктің ескі капотына отырады. Женгіл көлікпен көшеде сүйреткен капот кейін екпінін тежей алмай жол жиегіндегі газ бағанына соғылыпты. Несовершеннолетний гражданин. Ауыр жараланған қыз бала облыстық көппейінді балалар ауруханасына жеткізілді. Бірақ осы жерде тілге келместен көз жұмды. Оны көлікпен сүйреткен жасөспірімнің кәмелетке толмағаны, жүргізуші куәлігі жоқ екені анықталды. Қазір болған оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр.